Қазақстан Республикасының мәслихатының құрылғанына 30 жыл толуына орай өткен байқаудың қорытындысы шықты. Ол бақ өкілдері арасында ұйымдастырылған жалпы 40-қа жуық тілші өтініш беріпті. Үміткерлер жыл басынан бері мәслихат депутаттарының жұмысын көрсетуге бағытталған 100-ден жүйрік шыққан 18 адам 6 номинация бойынша жүлде алды. Олар үздік баспа материалы, теледидар материалы, таспагер, фотосурет, интернет бақтағы үздік материал, әлеуметтік желідегі үздік жарияланым бойынша жеңімпаздар. Барлығына арнайы алғыс хат пен ақшалай сыйлықтар табысталды. Айта кетейік, байқау облыс көлемінде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Ақпан айының соңында өз өтінімімді тастадым. Жауабы тек күні кеше ғана анықталды. Жалпы менің таңдаған тақырыбым осы облыстық, өзіміздің облыстық мәслихаттарының тарихы болды. Осыған байланысты бүгінгі конкурстың нәтижесі анықталды. Тек күні кеше ғана маған жауабын айтты. Ал бүгін өзіміздің мерекеміздің аясында осындай марапаттар табысталып жатыр. Расында ең бірінші орынның бұйырғанына өте қуаныштымын. Барлық әріптестерімді шын жүректен құттықтаймын. Ең бірінші журналисті әрбір салаға ізденуге, үйренуге, жоғын білмеуге баулы деп ойлаймын. Енді бұл байқау меніңше журналистер үшін өте қажет. Себебі жаңа айтып жатырмыз ғой, журналистер бір ауыз сөзге және осындай бір қағаз, бір жапырақ қағазға өте марқайып шығармашылық табыстары да шарықта дейді. Сондықтан ұйымдастырушыларға үлкен алғыс білдіреміз.